әкімдік локдаун бітті, халық көңілі көпті. 2 тамыздан кейін не болады? Сабыр түбі саралтын, көппен көрген ұлы той. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілші де тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Есімдері ұмытылмайды. Ел президенті жарлығына сәйкес, жетісулық 2 дәрігердің қаралы отбасына ордендер табыс етілді. Кешенді шаралар оң нәтиже бере бастады. Алматы облысында эпидемиологиялық ахуал тұрақтанып келеді. Талдықорған, Қалбатау, Өскемен тасжолының құрылысы қарқынды. Сапасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі назарында. Қысқамын жаз ойла. Талдықорғандағы теміржол тұйықтарына тәулігіне 4,5 мың тонна көмір келіп жатыр. Бір қуанып, бір мұңайып жүр. Ақсулық шаруалар 50 жылдан соң ирригация жүйелерінің жаңарғанына мәз, бірақ жұмыс сапасына наразы. Үйлі отбасы, күйлі отбасы. Қапшағай қаласында 30 жанұя жаңа баспанаға қоныстанды. Пандемия құрбан айт рәсімдеріне де өзгеріс енгіздіртті. Бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы қазақстандық мұсылмандарға үндеу жариялады. Жақсы сөз жарым ырыс. Елімізде соңғы 2 аптада эпидахуал тұрақтала бастапты. Коронавирус жұқтырғандар саны 2,1%-ға төмендепті. Реанимация бөлімдерінің жүктемесі 12%-ға, стационарлардыкі 25%-ға, жедел жәрдем шақыртулары 31%-ға азайыпты. Бұл туралы аптада ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа Асқар Мамин мәлімдеді. Үкімет атқарған жұмыстарды баяндады. 500-дік ақпары COVID-19-дан емделгендер көрсеткіші 63%-ға жетіпті. Ақ халаттылар жеңісі бұл, өз өмірлерін тәрк еткен. Арасында адамдар өміріне араша түсіп жүріп, ажал құшқандары да бар. Ел президенті жарлығымен 42 медицина маманы марапатталды. Көз жұмғаннан кейін. Екеуі жетісулық. Бірі Алматы облысының тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің басшысы Қайрат Баймұхамбетов. Марқұм 2-ші дәрежелі барыс орденімен марапатталды. Екіншісі Алматы облысындағы нөмір 28-237 әскери бөлімінің дәрігері Бигалидин Алашбаев. Құрмет орденімен марапатталды. Қос орденді қос қаралы отбасына облыс әкімі Амандық Баталып табыстады. Жәнегі жұмыстағы 70%-ға дейін қашықтықта жұмыс істеу керек. Осы жағдайларын бәрін сақтау керек. Өзіңізді, денсаулығыңызды, өзіңіздің өміріңізді сақтау үшін керек. Егер осыны тез сақтап, мына вирустың мына шынжырын үзсек, таралуын, сол кезде біз тезірек өзімізді жазыламыз, карантинде уақытында жабылады. Облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Қайрат Баймұхамбетов корона індетпен күрестің алғашқы шебінде жүрді. Өңір тұрғындарын аты жаман дерттен қорғануға шақырып, оның алдын алуда аянбай еңбек етті. Өзгені қорғаймын деп, дерттің уысына өзі түсті. 56 жасқа енді қадам басқан. Қажыманұлы Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау ісінің үздігі еді. Өмірінің 30 жылын медицина саласына арнады. 2019 жылдың мамырынан ғұмырының соңына дейін Алматы облысының бас мемлекеттік санитар дәрігері қызметін атқарды. Ерен еңбекпен қызметтік борышын атқару кезіндегі жанқиярлығы үшін мемлекет басшысының жоғары мемлекеттік наградасы тағайындалды. 2-ші дәрежелі барыс орденін өңір әкімі марқұм Қайрат Қажыманұлының жары Гүлжан Камилкановаға табыстады. Өмір бақи осы жұмыста жұмыс істеді. Беріліп жұмыс істеді. Қазақстанның түкпір-түкпіріне барып жұмыс істеді. Өзі кетіп қалса да мынандай награда беріп жатқан президентімізге алғысым шексіз. Сонымен қоса Қазақстан Республикасы президентінің нөмір 370-ші жарлығына сәйкес мемлекеттік награда құрмет ордені марқұм Бегалидин Алашбаевтың жары Дамира Нуриддинқызына берілді. Салтанатты табыстау сәтінде Амандыққа басылы марқұмдарды еске алып, ерліктерін өңірге қосқан өлшеусіз еңбектерін айтты. Біздің елімізге келген жаман эпидемия сонымен бәріміз бірігіп халыққа көмек көрсетеміз, соларды қорғап қаламыз деп жүр. Соның алды қатарында Қайрат пен Бигалдинин бауырларым жүрді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелевич айтты, қазір соғыстың кезіндегідей алдыңғы қатарда на передовой, именно екеуі болды. Екеуі де жап жас.
Бегалидин Алашпаев Жамбыл ауданындағы нөмір 28-де 207 әскери бөлімінің медицина қызметінің бастығы, медицина қызметінің капитаны еді. Ол Түркістан облысында Мақтарал ауданында болған төтенше жағдайдың салдарын жоюға қатысты. Пандемия басталғалы Алматы қаласын дезинфекциялау шараларына қатысып, блокбекеттердегі санитарлық талаптарды сақталуын қадағалады. Өзі қызмет еткен бөлімдегі әскери қызметшілердің денсаулығы Байжонұлының жіті бақылауында еді. Соңында аты жаман дертті өзі жұқтырып, небәрі 36 жасында өмірден озды. Әріптестері оны үлгілі офицер, білікті медицина маманы ретінде таниды. Әмина Құдайберген, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Корона індеттің беті қайта бастағандай, әйтсе де әлегі біразға созылары даусыз. Бүгінде Қазақстан бойынша жұқтырғандар саны 80 мыңнан асып кетті. Әлемде COVID-19-ға қарсы вакцина әзірлеп жатқан елдер бар. Қазақстан қайсынікін сатып аламыз деп зерттеу жүргізіп жатыр. Бұл туралы аптада Алексей Цой айтты. Денсаулық сақтау министрі Ресейде, Қытайда, Біріккен Араб Әмірліктерінде коронавируске қарсы вакцина клиникалық сынақтардан өтіп жатқандығын хабарлады. Сәтті аяқталып, сол елде жаппай қолданыла бастаған сәтте қажетінше сатып алатын боламыз деді. Ал әзірге министрлік ізденісте осы аптада COVID-ті емдеу хаттамасын тағы да өзгерттірді. Емдік препараттар тізіміне вируске қарсы ремдесивир мен фавипиравирді енгізді. Ал алувия мен гидроксихлорохинді алып тастады. Бұл шешімдер дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеулеріне сүйене шығарылды. Игі нәтижесін бергей. Жергілікті билікте қарап отырған жоқ. Эпидемиологиялық жағдайды жақсартуға күш салып жатыр. Аптада аймақ әкімі Амандық Баталып аудан қала басшыларымен селекторлық жиын өткізді. Нақты жағдайды саралады, нұсқау тапсырмалар берді. Облыста эпидахуал жақсарып келеді. Соңғы тәулікте 300-ден аса жетісулық індеттен айығып шықты. Бүгін ертең тағы бір тобы үйлеріне шығарылады. Демалыс күндеріндегі локдаун өз нәтижесін берді. Көшедегі артық жүріс тұрыс тоқтады, ойын сауық тыйылды. Халықтың тәртіпке бойұсынуы вирустың таралуын аз болса да тежеді. Облыс әкімі осы қарқынмен сақтық шараларын жалғастыру қажеттігін айтты. Онлайн байланысқа шыққан әр ауданнан эпид жағдайды сұрап білді. Талғар ауданы бойынша 212 адам барлығы ауырған, 178-і бессимптомный. Осы аптада демалыс күндерге қатаң локдаун режимін пайдалансақ деген ұсыныспен қазір санитарлық врач шықты. Мегаполис маңындағы аудандарда жағдай тұрақты болғанмен, Талдықорған текелі қалалары мен Қаратал ауданында жағдай оңалмай тұр. Әсіресе шағын халқы бар Үштөбеде індеттің ілмегіне іліккендер 107-ге жеткен. Оған санитарлық талаппен түсіндіру жұмыстарының ұтымды ұйымдастырылмағаны себеп. Текеліде де осы көрініс. Өткен аптада ғана пост қойылғанымен ахуал қуантарлық емес. Амандық Баталов орынбасары мен облыстық арнайы штабқа шұғыл тапсырма берді. Қазір облыстағы эпидемиологиялық ахуал бойынша Қаратал ауданы мен Текелі және Талдықорған үшеуі қауіпті аймақ болып тұр. Қаратал шағын аудан болғанымен індетті жұқтырғандар саны жоғары. Қажет болса арнайы барып, індеттің қайдан таралып, қалай өршіп жатқан анықтаңыздар. Халықпен кездесіп, түсіндіру жұмыстарын жан-жақты жүргізу керек. Өңірде қазір туристік нысандар жұмысы қызып тұр. Десе де арқаны кеңге жаятын кез емес. Сондықтан әкім Қапшағайдан Бақанасқа бұрылатын жерге пост қою керектігін ескертті. Себебі аң аулап демалысқа шығатындар карантинге қарамастан әлі де бар. Сол сияқты Қапшағайға Алматыдан келіп, кәсіпорындарда жұмыс істейтіндерді де уақытша тоқтата тұру керек. Біздің ең басты міндетіміз халықты қорғау, дәрігерлерімізді сақтау. Өздеріңізге белгілі, президент коронавируспен күресте ауыл тұрғындарына көңіл бөлу тапсырды. Сондықтан стационарларды төсек орын және дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп, тест арқылы індетті анықтап, анықталған пациенттерді емдеп шығаруымыз керек. Ең бастысы да осы болуы тиіс. Қамшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Апта жаңалығы пневмония жұқтырған медицина қызметкерлеріне де өте мақы төленетін болды. Бірыңғай әлеуметтік төлем мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры есебінен жүргізіледі. Атап айтқанда, COVID-19 инфекциясын және вирусты пневмониямен ауырған мамандарға 2 миллион теңге беріледі. Ал медицина қызметкері осы екеуінен қайтыс болған жағдайда отбасына 10 миллион теңге беріледі. Алмай-ақ қойсын. Аман жүргендері олжа.
Жалпы Алексей Цой корона індетпен пневмонияны жаппай жұқтыру өлім-жітім көрсеткішінде тұрақталу тенденциясы байқалады деп отыр. Айтқаны келгей, Алматы облысында да кешенді шаралар нәтижесінде індет таралуы тежеле бастағандай эпидахуал жақсарып келеді. Бүгінгі күнге облыста індеттің ілмегіне іліккендер саны 3900-ден асады. Оның 1234-ті симптомды болса, 704-ті COVID-19 белгісі жоқ тасымалдаушылар. Тағы 5000-ден астамы дәрігер бақылауында. Емалушыларға арнап 510 инфекциялық төсек орын әзірленген. Қазіргі күні тапшылығы артып тұрған жасанды тыныс алу аппараты мен оттегі концентраттары ауруханаларға жеткізілді. 200-і қолданыста. Жаңа жабдықтар интенсивті терапия палаталарына қосымша 66 дана 57 кардиомонитор жабдықтары үлестірілген. Коронавирус инфекциясы бойынша эпидемиолог жағдай карантиндік шаралар қатайған сәттен бастап жақсаруда. Бүгінгі күні апталық өсім 1,8% құрап тұр. Бұл карантиндік шаралар қатаймай тұрып 4,8% болған болатын. Аурудың азаюы байқалуда, бірақ дегенмен де бұл эпидемиялық жағдайдың төмендеуі халыққа да байланысты. Барлық санитарлық талаптарды орындаған сәтте эпидемиялық жағдай одан әрі төмен болады деген ойдамыз. Кеселмен күрес шаралары облыста үздіксіз жүргізіліп келеді. Ахуалды жақсартуға қазынадан 4,9 миллиард теңге бөлінді. 550 миллионы медициналық мекемелерді дәрі-дәрмек қажетті қорғаныш құралдарымен қамтуға бағытталған. Қайырымдылық қанында бар елдің ұрпағы халыққа нақ көмек қажет шақта аянып жатқан жоқ. Жергілікті кәсіпкерлер демеушілігімен 1300 дана 24 түрлі препарат 6 аппарат сатып алып берді. Күніне 1,5 тоннаға дейін біз кислород алып жатырмыз, 45 баллонға дейін. Осы арқылы демі жетпеген кезде ауруларға біздің тілде сатурация дейді. Қазіргі оттегінің құрамын қандағы көбейтуге, чтобы жеңіл өту үшін осы концентраттардың керегі өте керек болып тұр. Сондықтан осы нақет беріп жатқан сіздерге тағы да таубадан бас қайтарым жоқ. Рахмет жандарым. Қиын әрі күрделі кезеңде ақхалаттылар еңбегі ерен, істері ерлік. Олардың 3,5 мыңға жуығы өңірде алапат аурумен арпалысып, таралуын тежеуге жұмылдырылуда. Медициналық қызметкерлердің 851-і дәрігер, реаниматолог, кардиолог, инфекционист мамандары. Зертханамен қамту тестілеу жұмыстары да жолға қойылған. Аймақта тәулігіне 1,5 адам коронавирус сынамасын тапсырады. 4 зертхана жұмыс істеп тұр. Олардың санын артыру, халыққа қол жетімді жасау мақсатында президент тапсырмасымен тағы екеуі Талдықорған қаласы Іле ауданында ашылмақшы. Бұдан бөлек кешенді дезинфекциялау шарасы үздіксіз жүргізіліп жатыр. Аялдамалар, қоғамдық орындар, көше бойлары қатерлі кеселді тасушы вирустардан хлорлы препараттармен тазартылуда. Екі апта бұрын тәулігіне ауруханаларға пневмония коронавируспен 300 адам түсі қазір екі есеге қысқарғаны байқалып отыр. Жедел жәрдемге де алғашында 4000-ға дейін шақырылым болған. Қазір бір шамазайды. Барлығы күндіз-түні қызмет көрсетіп жатқан дәрігерлердің арқасы. 3000-нан аса аққалаттылар облыста індет күреске жұмылдырған. Ахвалды жақсарту мақсатында аптада өңірде жағдаяттық орталық жұмысын бастады. Мақсаты коронавируспен сырқаттанғандар ауыр науқастарды емдеу. Орталық Алматы облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасының базасында құрылған. Тәжірибелі инфекционист, реаниматолог, кардиолог мамандар күн сайын байланысқа шығып, аудандық ауруханалар дәрігерлерімен аймақтардағы науқастардың жағдайын талқылайды. Әрбір науқасқа қандай ем шаралары жүргізіліп жатыр, олардың талдаулары қандай нәтиже көрсетіп отыр. Ақхалаттылар осының барлығын сұрап біліп, қажет жағдайда жасалып жатқан ем шараларына түзетулер енгізіп отырады. Необходимы для корректировки лечения. Орталықты құрудағы негізгі мақсат індеттің таралуын тежеу, өлімге жол бермеу, ауыр науқастарды аман алып қалу. Сол үшін мұнда мамандар күнделікті науқастардың жағдайын арнайы мониторинг жасап отырады. Қазіргі таңда ем алып жатқан 133 науқастың жағдайы ауыр. Олардың 98-і аудандарда болса, 35-і қалада. Осы бейнеконференция барысында кейбір аудандарда лабораториялық зерттеуде кейбір параметрлерді анықтауға мүмкіндік жоқ екенін білдік. Өңірлерді вируспен күресте барлық қажеттіліктермен қамтамасыз етіп, істі тиімді жүргізу үшін кешенді шаралар жоспарын әзірлеп жатырмыз. Сол жоспарға сай аудан қалаларға барлық қолдаулар көрсетілетін болады.
Орталық мамандарының онлайн байланысы күн сайын күндізгі 3-5 арасында өткізіледі. Әзіресе консилиумдық кеңес аудандық ауруханаларға арналып өткізілуде. Осындай орталық енді Талдықорған көпсалалы ауруханасының базасында да ашылатын болады. Атап өтерлігі облыс аумағында жетісулық медицина қызметкерлеріне қолдау жалғасуда. Аптада Кербұлақтық азаматтар аудандағы орталық ауруханаға 15 оттегі концентраттарын сатып алып берді. Нақ қажет шақтағы құрылғылар адам өмірін арашалап қосымша тыныс алуға мүмкіндік береді. Жалпы Кербұлақ ауданында бүгінге 55 адам провизорлық бөлімде ем алып жатыр. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, арнайы апта үшін. Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолының құрылысы қарқынды. Жалпы ұзындығы 786 шақырым. Республикалық маңызды тас жол. Біз үшін де мәні зор. 315 шақырымы Алматы облысы аумағында. Бүгінге 1/3 төселіпті. Аптада сапасын индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Камалиев тексеріп қайтты. Республикалық маңызы бар Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолының ұзындығы 786 шақырым, оның 315-і Алматы облысынан өтеді. Мамандар биыл 300-ге жуық шақырымын уақытша қолданысқа беруді жоспарлап отыр. Өйткені келесі жылы асфальттың тағы екі қабаты төселмек. Жауаптылар елде тараған індет жұмысқа бір қатар кедергі келтіргенін айтады. Десе де сақтық шараларын күшейту нәтижесінде қазір жол құрылысы қарқынды жүргізілуде. Сити контракшн Қытай специалистер мамандары келе алмай қалды. Сол бір ай сол наурыз айынан бастап сол осы өзіміздің жергілікті мамандарды оқытып қазір 2100-ден астам осы Алматы облысында жұмыс жасалып жатыр. 1900-ден астам техника жұмыс істеп жатыр. Санитарлық эпидемиологиялық соны посттарды қойып бірінші соны ұстап отырмыз. Бірінші. Егер адам алып қалған жағдайда бірақ бізде ондай случай болған жоқ, бірақ енді салқын тиет, күн ұсы басқа жағдай болған кезде әрбір бөлімде врачтар бар. Өңірге тиесілі Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолында жұмысшылар 5 учаскеге бөлінген. Әр бөлімдегі жұмысты Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Камалиев пысықтады. Жауапты мамандармен жиын өткізді. Халық көп күткен жолдың уақытылы тапсырылуы үшін жұмысшылар күні-түні жұмыс істеу керектігін міндеттеді. Жаңа көпірді, асфальттың барлығы талапқа сай болуын қатаң бақылауды тапсырды. Республикалық маңызы бар Талдықорған Қалбатау Өскемен тас жолының сапасы басты назарда. Мамандардың айтуынша, стандарт бойынша жол 5 қабаттан тұруы тиіс. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, мында 4 қабаты төселген. Енді тағы бір қабаты төселіп, қолданысқа берілмек. Жол сапасын қадағалайтын мамандар мұнда арнайы үнемі тексеру жүргізеді. Яғни олар асфальтты лабораториялық тексеруден өткізеді. Жолдың жаңағы сапасы бойынша біздің жаңағы республикалық бұрынғы жол лабораториясының басында құрылған біздің жол активтарының орталығы олар осы жерде жаңағы болып жолдың жаңағы технадзорымен бірге сапасын қадағалап отырады. Өңірдегі автомобиль жолының құрылысы кейбір шаруаларға кедергі келтіріп отыр. Мәселен, кей аумақта жайылымдағы мал өткелі су жүйесі, интернет желілерінің өтуі қарастырылмапты. Осы ретте Берік Сайлауұлы мердігерлерге жобаға өзгертулер енгізуді тапсырды. Бұл мәселені жауаптылар тез арада шешілетінін жеткізді. Сонымен қатар вице-министр елдегі эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып, қауіпсіздік шарасына да көңіл бөлуді міндеттеді. Жалпы елімізде республикалық маңызы бар жолдардың құрылысы мүмкіндігінше тоқтамауы тиіс керектігін айтты. Талдықорған Өскемендегі Қарағанды Балқаш, Қалбатау Майқапшағай, Ұшарал Достық, Мерке Бурабайтал сияқты үлкен ірі проектілер оның құрамында 200 мыңнан астам жаңағы құрылысшылар еңбек етіп жатыр. Жаңағы көптеген 50 мыңнан артық жаңағы техникалар жаңағы іске қосылған. Сондықтан да қазіргі уақытта осы жолдың бойында жұмыстардың барлығы қарқынды жүріп жатыр. Жалпы Талдықорған Қалбатау Өскемен бағытындағы жол елдегі туризмнің дамуына, әлеуметтік экономиканың көтерілуіне сеп. Сондықтан бұл тас жолдың құрылысы уақытында аяқталуы маңызды. Айта кетейік, республикалық жолдың жөндеу жұмысы қарашаға дейін жүргізілмек. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Қыс қамын жаз ойла деген, алғашқы қар түскенше көмір ала қоймайтын қазекемдерге ескерте кетелік. Қала қоймаларында көмір бар.
қыс қырастында теміржол тұйықтарына тәуелігіне орта есеппен 4,5 мың тонна қатты отын жеткізіліп тұрады. Аудандарға бөлу ісі де жоспарға сай. Медет Жұмабай көріп қайтты. Қойшыбаевтар әулеті жер үйде тұрады, жеті бөлмелі. Баспананы жылтуға әр қыста 6 тонна көмір жағып келеді. Ақшасы өз алдына әлегі де көп. Ал газға қосса жағдай мүлден басқа. Үй иесі таразысына салып көріп еді, қатты отыннан газ тиімді сыңайлы. Көп ойланбай қолдағы қаржыны егіске салды. Қазір үйлеріне газ кіргізіп жатыр. Көмірді жағу үшін оны түсіру бар, жалдаған көлігің бар, оның кіргізуі бар, оның бәрі қарап соң қаражат. Енді ертең көмірді анау үйге тасу үшін өзіміздің баяғы біз жоқта анамыз жүгіреді. Сондықтан барлығымыз осы газ тиімді болып тұр. Күл шығармаймыз күшті. Жалпы Талдықорған қаласы бойынша 9 жылту қазандығы бар. Бүгінде олардың барлығы жылту маусымына дайындық үстінде. Бірі Талдықорған жылу сервис номер 3-ші қазандығы. Мұнда қазір Азия Энерго проекті монтаж жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыс жасауда. Аталған қазандықты қатты отыннан газға ауыстырып жатыр. Осы үшінші котельнийді реконструкцияны перевод газға бастадық. Бүгінгі күні бұйырса міне уже екінші котелді монтажын бітіріп жатырмыз. Жаңа демонтажный жұмыстардың бәрі 100% бітірілген. Реконструкцияның алдында бұл үшінші котельнийді 21 гигакалория қуаттылығы болған. Енді перевод газдан кейін 28 гигакалория болады. 7 гигакалорияға мощности көбейеді. Талдықорған жылу сервис номер 3-ші номер 1-ші қазандығындағы жұмыстарды бітіруге 45 адам жұмылдырылған. Олар қазан айының 15-іне дейін барлық жұмыстарды аяқтамақ. Қалада 23 мыңнан астам жеке сектор тұрғын үйлері бар. Оның қазіргі таңда 7300-ден астамы табиғи газға қосылған. Бүгінгі таңда орындалған жұмыстардың саны 2061 метр жұмыстар орындалды. Сонымен қатар неге айтатын болсақ, көмір тұйықтары бойынша қалаға қажетті қатты отын көлемі биылғы жылға 125 мың тонна. Бұл қатты отын көлемі 15 мыңнан астам жеке тұрғын үйді қамтамасыз етуі тиіс. Жалпы шаһарда көмір сатумен 10 компания айналысады. Мұнда қара отын негізінен Семей және Шұбаркөл кеніштерінен жеткізіледі. Орташа құны жеткізілімін есептемегенде 1 тоннасы 14 мың теңге. Қойма иелері қала тұрғындарының көмір алуға асығыс емес екенін айтады. Біз Шұбаркөл көмірін сатамыз. 3 күн ішінде 8 вагон келіп түсті. Басқа қаладан алдырттық. Өздеріңіз білесіздер, Шұбаркөл көмірі сұранысқа ие өнім. Шығатын қалдығы да аз. Қазіргі уақытта көмірді тек аудан тұрғындарға алып жатыр. Жаз ортасынан енді ауғанда қысқа ерте қамданатындары көп. Осы уақытқа дейін қала қоймаларында 9 мың тоннадан астам көмір сатылыпты. Мамандар қазіргі уақытта тұйықтарда 12 мың тонна қатты отын барын айтады. Алдағы уақытта 170 мың тонна қара отын сатып алуды жоспарлап отырмыз дейді. Жалпы облыс бойынша 100 тұйық бар. Көмір тұйығы жоқ аудандардағы баға тұрақтылығын облыстық әкімдік қадағаламақ. Бағаның қазіргі таңда орташа баға 13 200-ден 15 мыңға дейін. Мына темір жол тұйықтар жоқ аудандар бар бізде. Мысалға мына Сарқанды ауданы, Еңбекшазақ ауданы, Ақсу ауданы, ол жерде жаңағы көлікпен тасу жұмыстары ұйымдастырылған. Алакөлден, Бескөлден жаңағы Талдықорғаннан көмір тасылады. Жылту маусымы кезінде облыс халқы 1 миллион 350 мың тонна көмір тұтынады. Бүгінде оның 258 мың тоннасы көмір тұйықтарына жеткізілген. Билік өкілдері халықты баға тұрақты кезде көмір алып қалуға үндейді. Медет Жұмабай, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. 2020 сусыз жыл болып тұр. Ағынды Ақсу жұртыда қам көңіл. Алқаптарының аңқасы кеуіп тұр. Жер-жерде егістіктер, шабындықтар, бақшалар күйіп кетті. Жетісудың жеті өзенінің бірі. Ағысты, арынды өзендер санатында тын. Биыл су деңгейі тым төмен болып тұр. Қуантар тұсы биыл ауданда ирригация жүйелері жаңартылып жатыр. Тоқыраудан бері ұмыт қалған саладағы сеңді қозғаған Амандық Баталыпқа шаруалар дән риза. Ірілі ұсақты 111 канал жөнделіп жатыр. Табаны қайта төселіп жатқан су жолының бірі Кемер құдық. Ақсу аттас ауылға егіс суын жеткізеді. Дихандар құрылыс басталғалы маңайынан шықпайды. Өздеріне керек арғатыздар болған соң бар жұмысты қоғамдық бақылауға алған. Өкінішке қарай жұмыс сапасына көңілдері толмайды. Облыс әкімі Амандық Баталып бақылауына алса деген өтініштері бар.
Ақсу-ақсу болмай тұр. Су тапшы. Елу шаруа қожалығындағы 500 гектар алқап күйіп кетті. Дихандар күйініп жүр. Міне, себілген бидайым. Су ішкен жоқ. Шыққаны, шыққан айбет шықты. Су ішпегендіктен көтерілген жоқ, күйіп кетті. Аслан бұрын қызылша себетін, бұл алқап арқауы Кемерқұдық каналына жөндеу жүріп жатыр. Бітсе, бір-екі суғарып үлгеремін деп бидай егіпті. Канал бітпеді, бітік шыққан егін рәсуа болды. Мынау 30 гектар бидай септім. Мына бидайдың түрін көріп отырсыздар. Шығуы айбет шықты, бірақ су жоқтығынан бұл күйіп кетті. Мына қараңыздаршы, обал ғой. Мына нан ғой. Осымен балашаған асырап отырмыз. Осы полян егу үшін кредит алдық мысалы. О кредит төлеуіміз керек. Су бермеген себептен но бидайымыз күйіп кетті. Ақсулық шаруалар бір қуанып, бір қамығып жүр. Қуанары араға жарты ғасыр салып, ауданда 111 канал жаңартылып жатыр. Ислам даму банкі арқылы 5,5 миллиард теңге бөлініпті. Жалпы ұзындығы 780 шақырымдай. Бірі осы Кемерқұдық, бас мердігер Тамас компаниясы. Жоба бойынша 6-9 шақырымының 1/3-іне жуығында латок жаңартылуы тиіс. Жұмысты еңсеріп қалыпты. Бірақ шаруалар жұмыс сапасына аса риза емес. Үнемдеп жатырма деген күмәндері бар. Ескілерді қалтырып кетіп жатыр міне. Бұл капитальный жасалат деген негізінде. Басында жиналыс болғанда басында капитан. Енді бұлар текуші жатыр міне, ескілер қалып жатыр міне. Бұның бәрін бізге жасап берсін. Ол бұл анық жасап, наяқ жасағым не пайда бізге? Бұл жақта су кетіп жататын болса ертен. Су жетпейді ана жаққа ертен. Сошынан бәрін жасап берсін, біздің талабымыз сол. Тамас серіктестігі басшылығы дихандар мінін жоққа шығармайды. Тек мәселе төркіні үнемде емес, ескірген жобада деп тұжырымдауда. Дәйектерінше канал жобасы 2016 жылы жасалған. С крестьянами мы полностью разговаривали. Шаруалармен сөйлестік. Олардың талаптарын білеміз. Бірақ бұл проблеманы бізге емес, жергілікті билікке айтулар тиіс. Латоқтарды 100% жаңартып алғылары келсе, біз мына участікті бітірмей тұрып шешіп алғандар жөн. Тамас мердігер компания. Жобадан ауытқи алмаймыз. В прошлом году мы здесь сюда мы не заходили. Біз бұл участкеге былтыр келдік, бірақ каналдар маңы мый батпақ болып кетіпті. Талайыры техникамыз батты да, көктемде үш ай кепкенін күттік. Ал шаруалар талап еткенде уақытша айналма канал салу жобада жоқ. Механикалық тазалау каналын тазалағанбыз, бірақ оның суы жаңағы елу шора қожалығына жетпейді. Ал жоба расында 4 жыл бұрын жасалған, одан бері біраз бетон үгілуі ғажап емес. Ақсу ауылына баратын канал құрылысының аяқталуына 1-2 ай қалды. Шаруалар кем кетігін бір жола түзеттіріп алсақ деп шырылдап жүр. Ауылдың да ауданның да әкімдері бұл проблемадан хабардар, бірақ әзірге араласа қоймады. Шаруалар амалсыздан жиналып, Амандық Баталыпқа хат жазып жатыр. Канал құрылысын бақылауына алса дейді. Бар бұйымтайлары сапалы салынуы. 7 жылдан бері Ақсу халқы бақша суғаратын арық суына да жармай отыр. Күн көріс керек қой, өлеміз бе деп қарап отырып, ал суменен суарып, 15 мың, 20 мың төлеп отырмыз. Ал енді кейбір үйлер бар, 44 мыңға дейін төлеп отырғаны. Халықтың шыдамы таусылды. Сақ малымызда бар, ұрық қара малымызда бар. Олардың бәрлығында да, табында да су жоқ. Кешкісін келгенде көрсеңіз, малға жаныңыз ашиды. 40-40 жөтеліп келіп, тура суды бас салады. Оған бәленбай литр су береміз. Мен сонымен осындай ақшаны шығындап жатқанымыз. Ағында Ақсу дейді, бірақ бізде түкте су жоқ. 2020 жыл су сатып тұр. Ақсу өзенінде былтыр осы кезде 15 текше метр су ағып жататын. Бұл небәрі 6 текше метр. Тауда қар ери бастапты. Бірақ кеш ақсулық шаруалардың бас қосып жүгіріп жүргені болашақтың қамы. Жыламаған балаға емшек бермейді. Біреудің шоғын біреу өлең айтып жүріп іздейтін заман. Гүлжанат Бақылжанова, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Жаз жаңбырсыз болып тұр, аптабы да аз болды. Салқындығы салдарынан таудағы қарлар да ери қоймады. Етектегі елдің судан қысылуына әкеп соқты. Таудағы мұзды көлдер тостағаны да жылдағыда емес, тола қоймаған. Жетісу жерінде 700-ге жуығы бар. Мамандар су деңгейін тұрақты бақылауда ұстап отыр. Соңғы тәуліктерде күн ыстый бастады. Шыңдардағы сірескен қар ери бастағандай. Жаман айтпай жақсы жоқ. Мамандар қауіпсіздік шараларын күшейтіп жатыр.
Қазір шіліңгір шілде, мұздықтардың еру кезеңі. Осы орайда қазселден қорғау қызметкерлері Жоңғар Алатау жотасының қауіпті мұзды көлдерін аралады. Су ағатын құрылғыларды ауыстырып, су бұру арналарын тазартты. Сондай-ақ Сарқан, Ақсу, Бүйен және Қорғас биік таулары көлдерінің еру көрсеткішін анықтады. Мамандар су басу қауіптілігінің алдын алу біздің бірінші міндетіміз дейді. На территории Алматинской области. Жетрет аэровизуалды зерттеу жасалды. Бұл қауіпті учаскелерде 60 бекет орнатылған. Егер жағдай нашарласа, біз қосымша белгілейміз. Біздің қызметкерлер олардың жағдайын тұрақты түрде қадағалайды. На сегодняшний день на территории Алматинской области. Алматы облысы аймағында 0 градуста изотермай 3243 тереңдікте орналасады. Бұл биік таудағы қардың еруін байқатады. Бұдан келер еш қауіп жоқ. Жағдайдың бәрі департамент бақылауында. Күнделікті тексеріс жүргізіліп тұрады. Су тасқынының бірінші кезеңі өтті, бірақ босаң суға алерте дейт мамандар. Таулы жерлерде жауын шашын салдарынан су деңгейі көтерілу ықтимал. Бұл тау бөктеріндегі елді мекендерге айтарлықтай қауіп туғызбақ. Қазіргі уақытта осы 18-ші мариналық көлді бізде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Су деңгейін төмендету жөніндегі жұмыстар. Жетісу Алатауындағы өте қауіпті 20-дан аса қауіпті өзендер бар. Барлық ол өзендер бақылау біздің бақылауымызда. Деңгейін енді 5-6 метрге дейін төмен түсіреміз. Сол үшін жаңадан сифондар қосылады. Жару жұмыстар жүргізіледі осы көлдерде, қауіпті көлдерде. Зерттеу қорытындысы бұл аймақтағы сел тасқын және көшкін жағдайы тұрақты екенін дәлелдеді. Сала мамандар зерттелген көлдердің шаруашылық нысандары мен инфрақұрылымға қауіп төндірмейтінін айтады. Медет Жұмабай, Дамир Анитов, Жетісу телеарнасы. Кадрлік тағайындау Алматы облысы әкімінің өкімімен Сәбит Сәдуақасов Алматы облысының жер қатынастары басқармасы мемлекеттік мекемесінің басшысы лауазымына тағайындалды. Сәбит Қыдырғалиұлы 1962 жылы туған, білімі жоғары, Қазақ еңбек қызыл ту орденді ауыл шаруашылығы институтын ғалым агроном мамандығы бойынша бітірген, өсу сатыларынан түгел өткен, Іле ауданы облыстық жер инспекциясының бас маманы, облыстық жерді пайдалануды бақылау және қорғау жөніндегі мемлекет инспекциясы бастығының орынбасары қызметтерінде болған. Алматы облысы жер ресурстарын басқару жөніндегі комитетінің жерлерді пайдалану және қорғауды бақылау бөлімі және инспекция бастығы, облыстық жерге орналастыру орталығының бастығы лауазымдарын атқарған. 2017 жылдан осы күнге дейін облыстық жер қатынастары басқармасы басшысының орынбасары лауазымында болды. Жағымды жаңалық, Қапшағай қаласында 30 отбасы баспаналы болды. Көп жыл үйсіз-күйсіз жүргендер, жомарт көңіл меценаттар қаржыландыруымен, көппалалы отбасылармен мүмкіндігі шектеулі жандарға аптада жаңа пәтер кілттері табыс етілді. Марат Абдылдаев осы бір қуанышты сәтті ұзақ жыл күтті. Бүгінге дейін жалдамалы пәтер жалдап келген. 17 жылдан соң міне өз үйіне кіріп отыр. Пәтері су жаңа, 3 бөлме, 75 шаршы метр. Квартира сыйлаған азаматтарға, жомарт жандарға өте алғысым шексіз. Басқа да артымызда пәтерсіз жүрген азаматтарға, азаматшаларға біздің жолымыз берсін. Оларға да осында біз сияқты бізге көмектескенде жомарт азаматтар кездесіп келешекте оларда пәтерлі болсын. Дифт Груп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешенінің құрылыс жұмыстарын осы көктемде аяқтаған. 70 пәтерден тұрады. 30 пәтері жағдайы төмен көпбалалы отбасыларға, бірінші екінші топтағы мүгедектерге берілді. Алдағы жоспарларымыз 4-ші мөлтек ауданынан тағы да келесі нысаналарды бастасақ деген ниетіміз бар. Жалпы осы Қапшағайға болашақта бір 250 пәтерлі үй соғатын мақсатымыз, ниетіміз бар. Жалпы Теңіз Тауэрс тұрғын үй кешені 7-20-25 бағдарламасы бойынша бой көтеріпті. Ал мұндағы пәтерлерді НВС Күнқуат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз қаражатына сатып алып, кезекте тұрған мұқтаж жандарға табыс еткен. Рахат Рахымжанов, Степан Мирешко, Жетісу арнасы.
Енді шаңырақ көтеріп, үй болғандарға қолдау. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі жас отбасы атты жаңа жоба жүзеге асыра бастады. Аясында бірінші шілдеден бастап, жетісулық 100 жас жұп депозит ашып үлгеріпті. Қатарында талдықорғандық Шыңғысхан кеңес те бар. Тиімді шарт ұтымды пайызбен баспаналы болудан үмітті. Шыңғысхан мен Сымбаттың шаңырақ көтергендеріне 3 жылға жуықтады. Султан есімді ұл тәрбиелеп отыр. Екінші ізбасарында күтуде. Армандары үйлі болу. Алғашқы қадам да жасалды. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде жас отбасы депозитін ашты. Енді олар өздері қалаған пәтер құнының 50% жинаса болғаны. Осы жас отбасы бағдарламасын интернетте жерден көрдік. Сосын осы жаққа кассаға келдік. Кассаға келгенде счет аштырдық. Бізге бүкіл условияларды көрсетті, жеңілдіктерді көрсетті, сонымен бірге бізге сертификат берді. Сол себептен біз осы жас отбасы бағдарламасы бойынша квартира алсақ деп үміттенеміз. Бұл жас отбасы бағдарламасының тиімді шарттары 6%-мен квартира алуға болады екен. Жалпы Алматы облысында жыл басынан 4811 отбасы шаңырақ көтеріпті. Яғни олардың дәл осы тиімді бағдарламамен үй алуларына мүмкіндігі бар. Тұрғын үй кезегінде тұруы міндетті емес. Бағдарламаға қатысу үшін ең бірінші ерлі-зайыптылардың біреуі немесе екеуі жас отбасы деген депозит ашу керек. Одан кейін екеуінің некелескендеріне 3 жылдан ас кетпеу керек. Оны біз неке қию куәліктерінен көреміз. Ең бастысы бұл бағдарламаның артықшылығы неде десеңіз, ерлі-зайыптылардың жас ерекшеліктеріне қаралмайды. Одан кейін бала санына да назар аударылмайды. Тағы бір артықшылығы ерлі-зайыптылар жаңа үйлерден де қолданыста болған үйлерден де сатып алады және де жер телімін сатып алуға немесе үй сатып алуға да несие ала алады. Несие мерзімі 6 жылдан бастап 9 жылға дейін. Банкте қаржысын жинақтағысы келгендер кеңес беру орталығына келіп, немесе үйде отырып ақ онлайн кеңес ала алады. Жалпы Алматы облысында 100-ге жуық кеңесші тұрғындар сауалына толық жауап береді. Банк кеңесшілерін таңдау азаматтардың өз еркінде. Сайтқа кіріп, өңірді таңдап, қызметкермен байланыс орнатады. Тіпті видео байланыс арқылы есеп шотта ашылады. Шот ашылған кезде екі ерлі зайыптыға қатар ашуға болады бұл шотты. Кейін ол екі депозитті отбасылық пакет аясында бір депозитке қосып, мемлекеттің сыйақысын екі еселеуге болады. Жинақтау барысында депозитке 2% банктің мөлшерлемесі қосылып отырады. Және де жылына мемлекеттен 20% сыйақы қосылып отырады. Бұл 20% сыйақы 500 айлық есептегіш көрсеткіштен аспайтын суммаға қосылады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспаналы болғысы келетіндер үшін тиімді бағдарламалар көп. Бақытты отбасы, 5-10-20, әскери баспана, балаларға арналған арнау депозиті сындылар. Тек бұл үшін тұрғын қаржысын банк есепшотында жинақтап, құжаттарын уақытылы дайындап, тиімді бағдарламалар туралы үнемі ақпарда болуы қажет. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Надир Хамзин, жетісу телеарнасы. Үйірілген сары алтындай сарығымыз, ауруға ем, сауға қуат, дәріғіміз. Елімнің баяғыдай сүйген асы шығаршы тағы нең бар. Кәрігіміз деп Жамбыл бабамыз тамсана жырлаған қымызға сұраныс артып тұр. Әсіресе саумалға ел іздеп жүріп, кезекке жазылып, сағаттап күтіп, ішіп жүр. Шипалы. Кезеңінде Шоқан Уәлиханов, Сұлтан Махмұт Торайғырып, Әлихан Бөкейханов, Қаныш Сәтпаев сынды айтулы тұлғалардың өкпе дертіне шалдыққанда қысырақ байлатып, қымыз ішіп, қой етін жеп сауыққаны тарихтан белгілі. Саумал ішіп, сауығамын деушілер таңғы сағат 5-тен бастап кезекке тұрады. Бұл сағат 7-дегі көрініс. Бие баудың басынан саумал шетіндердің қарасы көп. Солардың бірі Жәмиля Қабиева. Кейбана бие сүтін өзбей ішкеніне 2 ай болыпты. Саумалдың пайдасы көп қой бұл енді. Біздің бұрынғы ата-бабамыздан келатқан емдік қасиетім ол саумал. Ішіп жүргенімізге біз, мен мысалы 2 ай болып ішіп жүргеніме. Өзімді жақсы сезініп жүрмін. Иммунитет жақсы көтереді. Ұлттық сусын пайдасын және емдік қасиетін талдықорғандағы қарттардан бөлек жастар да түсініп жатыр. Олар да таң сәріден келіп, кезекке тұрып, бие сүтін ішеді. Жалпы дәрігерлер ақпарынша, саумал құрамында өкпені нығайтатын Д дәруменіне қоса, ағзаға қажетті 40 шақты биологиялық компонент кездеседі. Сондықтан елдегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты тұрғындар иммунитеттерін күшейтіп, денсаулықтарын осылай нығайтып жатыр. Іш құрылысың жеңі дейді. Сосын сияқты ғой. Шеміз. Күнделікті
Енді біздерге жетіп жатады, ертерек келсе, ертерек ішіп қайтады. Өшірет живой. Кружкасы 250-ден, литрі 800-ден деп айтады. Әр жерді арқалай. Мен жасым 17-де. Самалдан кейін мен өзімді жақсы сезінемін. Маған самал ішкенен кейін тамақ ішкім келмейді. Және де осы киімде мен күні бойы жүре бере аламын. Себебі мен самалды күніне 2-3 рет ішемін. Самал сататын шаруашылықтар қазір биені 9 уақыт желіге байлайды. Таңғы 5-тен кешкі 9-ға дейін адам үзілмейді, дейді талдықорғандық Тұрсын Бөпе Төлегенова. Ол 40 жылдан бері бие сауымен айналысады. Қазір қымызға саумал қалмайды, дейді. Өйткені бие сүтін ішетіндер қатары күн санап артып жатыр. Айтуынша тұтынушылардың дені вируспен науқастанған және дерттен сауыққандар. Күніне 50 шақты адам келеді. Ауырғандардың бәрі рахметін айтып, жазылдық. Өкіл дәрі шипа болмап еді, бізге мұна саумал шипа болды, жылыда екеп. Ауырып келген кісілерді ішіп кетіп, ертең үш күн ішкенен кейін ішкене мұна ауырғаны жөтел бәр басып кетіп жатыр. Енді халқымыз аман болсын, осы халқымызға ем болсын деп отырмын, одар маған байтасын беріп жатыр, мен одарға ем болсын деп қойып беріп жатырмын. Жалпы шаһардағы бие баулардың дені қала шетінде. Табиғи өнім бағасы да біраз өскен. Облыс орталығында саумалдың 1 литрі 700 мен 1000 теңге аралығында саудаланып жатыр. Оны елен қылып жатқан халық жоқ. Ең басты байлық денсаулық. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Тіршілік тұтамдап таусылады. Бүгін Жетісу жұрты елім жерім деп өткен абыз ақсақал Егеубек Даданбекұлы Далбағайыпты ақтық сапарға шығарып салды. Саналы ғұмырын ұлт мүддесі ұрпақ тәлім тәрбиесіне арнаған ардақты атамыз 90-ға қараған шағында өмірден өтті. Сондықтан мен көп ойланатыным тағы ақсақал. Біздің ұрпағымыз қала береді бұл шақта. Біз қазақтың тәуелсіз мемлекет болдық. Ал енді соған лайықты қазақ азаматтары, қыздары, ұлдары өсіп жетіле ме? Сондықтан бізге, мысалы, Төле би сияқты, Қазынаусы Қазыбек сияқты, бізге ақыл айтып, ата-бабаларымыздың дәстүрін насихаттайтын адамдарымыз болмай қалды. Сондықтан біз міне осы жақсы болсын, жаман болсын, осындай былай санасы бар, сонымен қатар еліне берілген ақсақалдардың басын қосып, осы жастармен қазір жұмыс істеп жатырмыз. Егеубек Далбағаев 1931 жылы Ақсу ауданы Кеңғарын ауылында дүниеге келген. Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының түлегі. Еңбек жолын 1953 жылы Қаратал ауданындағы Жамбыл атындағы орта мектепте бастаған. 1971-1980 жылдары партия құрамында түрлі қызметте болды. 1980-1992 жылдары Талдықорған облыстық мәдениет басқармасының бастығы. 2000 жылдан Ілияс Жансүгіров атындағы әдеби музейдің директоры және Ақсақалдар алқасының төрағасы болды. Егеубек Даданбекұлы Халықаралық ардагерлер кеңесі құрмет белгісінің иегері. Сондай-ақ ол еңбек қызыл ту, құрмет сынды ордендермен марапатталған. Егеубек ақсақал Жетісу жұртшылығының ғана емес, әулетінің алтын қазынасы. Жары Зағипа Бақытқызы мен екі ұл, екі қыз өсіріп, жеті немере, 10 шөбере сүйіпті. Бүгін жетісулықтар аузы дуалы азаматты ақтық сапарға шығарып салды. Егеубек Даданбекұлының жарқын бейнесі ел жұртының жадында сақталады. Алдынан жарылқасын. Қасиетті Құрбан айт жақындады. Биыл ұлық мереке мерзімі 31 шілде мен 1-2 тамыз күндеріне келіп тұр. Елдегі карантин 2 тамызға дейін ұзартылғаны мәлім. Тиісінше Құрбан айт намазы оқылмайды, мешіттер жабық болады. Бұл туралы аптада барша қазақстандық мұсылмандарға үндеу жариялаған бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы мәлімдеді. Тағы бір ескерте кетер жайт. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы пандемия кезіне үлкен қалаларда онлайн құрбан шалу үрдісін ұсынып отыр. Мұндай заманауи тәжірибе Түркия, Малайзия, Индонезия, Біріккен Араб Әмірліктері сынды бірқатар озық мұсылман елдерде әлдеқашан енгізілген. Бұл жүйенің басты ерекшелігі құрбандық еті түгелдей мұқтаж азаматтарға таратылады. Онлайн тапсырыс арқылы құрбандық шалу кезінде осы кезге дейін дағды болып үйреніп қалған малды өзіміз таңдау, қасапшының жанына барып өзіміз қатысу секілді жағдай болмайын деп тұр. Бұл жобаны карантин кезінде құрбан шалуға ниет еткен азаматтардың ниетін жүзеге асыру мүмкіндігі ретінде ұсынып отырмыз. Онлайн құрбандық шалу барысында имамдарымыз делдалық қызмет жасамайды. Құрбандық шалу рәсімін ұйымдастыру және құрбан еттерін мұқтаж жандарға үлестіріп беру ғана. Бүгінше осы, құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет.
киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Жексенбіде жүздескенше.